Далада ағып келген қар суы Қарағанды көшелерінде басты. Қазір сол өңірдегі тілшіміз Руслан Нұрланұлы бізбен байланысқа шығады. Руслан, қазіргі ахуалды айтып берсең. Қайлы күн, Қонысбек. Кеше түніменен коммуналдық қызмет мамандары даладан толассыз аққан суды тоқтату үшін бөгет салған, алайда су қарқыны бұзып кетіп, тұрғын үйлердің жертөлесіне кірген. Қазір жағдай тұрақталды, су қарқыны бәсеңсіді, жертөлелер кептірілген. Қала әкімі бұл жағдайға бірнеше себептерді атап өтті. Ауа райы күрт жылып, қар суы мол келген. Сондай-ақ бұрындары даладан келген су қала сыртындағы арықтар менен Бұқпа өзеніне құятын. 90-шы жылдары ол арықтың бойына құрылыс жаппай салынып бітеліп қалған. Бұл жерде ливневый жаңағы сет сол жерге салынатын болады. Біз осы судың бәрі онда басқа жаққа жіберетін боламыз. Оны әр жақ үстінде канал немесе басқа да инженер құрылымдар салынатын болады. Сонда осы су жаққа келмейтін болады. Енді біздің жоспар бойынша биыл сол документтердің бәрін экспертизадан шығаруымыз керек, сосын барып ендігі жылдан бастап уже кірісуіміз керек. Жалпы жағдайда жағдай тұрақты, өңірде су басқан елді мекендер жоқ. Кеше кешкілік Қарағанды Аягөз Бұғаз тасжолының бойында екі учаскеде су жүрген болатын. Ол Петровка және Ботағара елді мекендерінің тұсында. Таңертеңгілік ахуал тұрақталды, көлік қатынасы қалпына келді. Студия. Рахмет, Қарағанды облысынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Руслан Нұрланұлы.